құрметті курс тыңдаушылары ма біз өткен лекцияда радиоактивті ыдырау дегеніміз кейбір ядролардың яғни радиоактивті ядролардың өздігінен әртүрлі бөлшектерді шығару арқылы басқа ядроларға айналу құбылысын айтқан болатынбыз радиоактивті ыдыраудың теңдеуі сіздердің алдарыңызда берілген яғни ол ә, X элементі бастапқа ә, радиоактивті элемент немесе ядро ыдыраған кезде үм, жаңадан бір бөлшекке және туынды ядроға ыдырайды бұл ыдыраудың өнімі болып табылады радиоактивті ыдырау жартылай ыдырау периодымен сипатталынады яғни бастапқы ядролардың жартысының ыдырауына кететін уақытты айтамыз жартылай ыдырау периоды өте үлкен аралықта яғни 10 минус жеті секундтан екі көбейтілген оның ның жеті жыл аралығында өзгеріп отырады жартылай ыдырау периоды неғұрлым аз болса атымдар соғырлым аз өмір сүреді және радиоактивті ұдырау соғырлым тез жүреді радиоактивті ыдырау заңы деп радиоактивті ыдыраудың қарқындығының үлгідегі радиоактивті атымдардың саны мен уақытқа тәуелділігін сипаттайтын физикалық заң болып саналады бұл заңды федерик соди мен эрнест резерфорд ашқан олардың әрқайсысы кейіннен осы заңды осы ашылым үшін нобель сыйлығымен марапатталған олар өздерінің эксперименттік жолмен анықтаған зерттеу нәтижелерін 1903 жылы ради мен торидың радиактивтілігін салыстырмалы зерттеу және радиоактивті қайта құру еңбектерінде жариялаған радиоактивті ыдырау заңы төмендегідей тұжырымдалады радиоактивті ыдырау жылдамдығы радиоактивті ядралардың санына тура пропорционал болады радиоактивті ыдырау заңы уақыт бірлігінде ыдырайтын радиоактивті элемент атомдар санының атомдардың бастапқы санына тура пропорционал екендігін анықтайды Атымдардың бастапқы саны не неғұрлым көп болса соғұрлым олардың көп мөлшері бір мезетте ыдырайды бірақ ыдырайтын атымдар санының олардың бастапқы санына қатынасы өзгерсіз қалады бұл қатынас тұрақты радиоактивті ыдыраумен сипатталынады радиоактивті ыдырау тұрақтысы изотоп атомдарының жалпы санының қай бөлігі бір секундта ыдырайтынын көрсетеді алдыңғы лекцияда біз атом ядрасының құрамдас бөліктерге бөліну туралы бірнеше рет айттық бірақ бұл қа, бұған қалай көз жеткізуге болады қандай физикалық процестердің нәтижелесінде ядра бөлінуі мүмкін осы сұрақтарға бүгін жауап іздеп көрейік сыртқы жағдайдың әсіресе әртүрлі қысым мен температураның электрлік және магниттік өрістің өзгеруінің радиоактивті ыдырауды бақылау ә, аталған жағдайларға радиоактивті ыдыраудың жылдамдығына тәуелді болмайды аталған факторлардың ешқайсысы химиялық элементтердің бір біріне айналуына қабілетті емес сондықтан бұл жердегі энергияның мөлшері өте аз болады яғни ол үрлейтін үрленген желдің мөлшері сияқты үйлерді бұза алмайтын мөлшердегі желдің күшіне сәйкес келеді яғни сондай мөлшерде атом ядросына әсер етеді бірақ ә, сіз үйді артериялық снарядпен ғана қирата аласыз ал резерфорд 1919 -19 жылы сол кездегі ең қуатты снарядтарды пайдалануға шешім қабылдаған олар уранның радиоактивті ыдырауы кезінде шамамен 5 мега электрон вольт энергиямен ұшатын альфа бөлшектерді алған есіңізде болса бұл 8 жыл бұрын атомның ә, планетарлық моделін жасаған әйгілі тәжірибелерінде алтын фольга ә, бомбылаған снарядтар болатын иә ол тәжірибелерде алтынның басқа химиялық элементтерге айналуы байқалмаған еді 79 да 197-ші алтын ядросының өзі өте берік сонымен қатар құрамында протондар өте көп олар альфа бөлшекті итеріп оны ядроға тым жақындатпайтын күшті кулон өрісін тудырады ал ядроны бұзу үшін альфа снаряд ядролық күштерді басу үшін ядроға жақын болу керек протондардың көп мөлшері кедерге келтіретіндіктен протондара аз ядроны алу оңай емес пе сондықтан резерфорд 14-те жеті азот ядросын альфа бөлшектермен бумбылады және нәтижесінде физика тарихында алғашқы ядролық реакцияны жүзеге асырды яғни реакцияның оң жағында біз реакция өнімдерін оттегі изотопы мен протонды көреміз Ядралық реакцияларды зерттеу кезінде жоғарғы энергиялы бөлшектер снарядтар болуы қажет бұл мүмкіндікті элементар бөлшектердің үдеткіштері береді үдеткіштердің табиғи радиоактивті зеңбіректерден ең маңызды артықшылығы бар сонымен үдеткіштен өткен протондардың көмегімен 1932 жылы литий ядрасын ыдыратуға мүмкіндік туды яғни нәтижесінде екі альфа бөлшек алынды ядролық реакциялар химиялық элементтерді жасанды түр түрлендіруге мүмкіндік берді сонымен қатар реакция өнімдерінде бұрын белгісіз жаңа бөлшектер табыла бастады мысалы Береледі альфа бөлшектермен сәулелендірген кезде 1932 жылы нейтрон ашылды нейтрондар электрозаряды заряды жоқ бола отырып ядроларды бөлу үшін ерекше бөлшектің бірі болып саналады ол ядроға еркін ене отырып нәтижесінде азот нейтрондарымен сәулелене отырып төмендегідей реакция жүреді заттардағы бөлшектердің қозғалысы кезінде осы заттардың атомдары яғни ядраларымен және оларды қоршаған электрондармен әрекеттесу жүреді бөлшектер ядромен соқтығысқан кезде әртүрлі ядралық реакциялар пайда болады яғни реакциялардың нәтижесінде бөлшектер мен ядралардың заряды немесе масса өзгереді немесе гамма кванттар шығарылады сонымен ядролық реакциялары деп атом ядраларының, элементар бүлшіктермен немесе бір бірімен өз әрекеттесу кезіндегі өзгөрістерді айтады ядролық реакциялар химиялық реакциялар сияқты теңдеу түрінде жазылады теңдеудің сол жақ бөлігінде бастапқы ядроны көрсетсе ал оң жақ бөлігінде ядроның ә, реакцияның өнімдері жазылады аралықтағы ә, мен тұрған с Ә, белгісі бұл қозған күйдегі құрамды ядроны белгілейді ядролық реакцияның типі әсер ететін және бөлінетін бөлшектердің а және в түрімен анықталынады егер олар АА бір бірімен сәйкес келсе бөлшектің шашырауы деп аталынады ал егер ядралығы реакцияда а бөлшегі жойылып кетсе немесе ядромен сіңірілсе ал оның орнына жаңадан в бөлшегі пайда болса онда оның құрамы өзгерді деп есептелінеді бұны ядролық айналымдар деп атайды ядролық реакциялардың өзара әрекеттесу механизмі бойынша екі түрге бөлуге болады біріншісі тура ядролық реакциялар екіншісі құрама ядролардың түзілуімен жүретін реакциялар тура ядролық реакциялар өте қысқа уақытта жүреді ядролық реакциялар кезінде нуклондардың жалпы саны мен зарядтарының қосындысы сақталады тек ядро мен бөлшектер арасындағы зарядтар мен нуклондардың қайта үлестірілуі болады нуклон сандары мен зарядтардың сақталуы ядролық реакциялардың мүмкін болатын жүру бағытын сапалы анықтауға мүмкіндік береді нейтрондардың ядролармен өрзара әрекеттесуі әртүрлі ядролық реакциялардың нәтижесінде ә, бос нейтрондардың пайда болуымен жүреді бос нейтрондар тұрақсыз бөлшек болып табылады олардың орташа өмір сүру уақыты 15 минут нейтрондардың ядромен өзара әрекеттесуінің негізі мен сипаты ядролық күштердің болуымен және көп жағдайда нейтрондардың энергиясына байланысты болады сондықтан нейтрондарды үш энергетикалық топтарға бөледі бірінші энергетикалық топ Ти, ә, жылдам яғни шапшаң жүреді деп есептелінеді ол 0 бүтін оннан он мега электрон вольт аралығында болса екіншісі аралық яғни оған 0 бүтін оннан екі аралығы кіреді үшіншісі жылулық яғни 012 бүтін оннан аз мөлшердегі энергетикалық жатады нейтрондардың ядраға қосылуы яғни нейтронды қармау әдетте сирек болады және оның ядромен соқтығысуы көп жағдайда шашыраумен аяқталады әр актіде ядраның шашырауы импульс серпімен алады сол кезде нейтронның энергиясы азаяды нейтрондардың шашырау кезіндегі кинетикалық энергиясының кему үрдісі баяулату деп аталады нейтронның ядромен қармау кезінде құрама ядра түзіледі содан кейін ол екі ядраға бөлінеді ауыр ядралардың бөліну теориясын бір мезетте бір біріне тәуелсіз физиктар Нилс бор мен френкел ұсынды бұл теория италиян физигі фермидің тәжірибелеріне негізделген еді тәжірибелер негізінде транс уран элементтері яғни ә, ядро заряды 92-ден жоғары алу үшін ауыр ядроларды нейтрондармен әсер етуді ұсынды бірақ өзінің тәжірибелерінде ферми жаңа транс уран элементтерін ала алмады ал ә, бірінші рет уран ядросын бөлшектеді бормен френкель теориясы бойынша бастапқы ядроға нейтрон қосылғанда байланыс энергиясы есебінен қозған күйге түседі де ядроның бөліну кезінде құрама ядроның түзілуі ә, ә, жүреді қозған ядро деформациялана бастайды да алғашында ол элипсиоид пішінінде ауысады содан соң энергия жеткілікті болғанда гантель пішініне соңында кулон күшер, күштерінің әсерінен тебіледі де екі жарықша түзіледі Бормен мен френкель теориясы бойынша бастапқы ядроға нейтрон қосылғанда байланыс энергиясы есебінен қозған күйге түседі де ядроның бөлінуі кезінде құрама ядроның түзуі жүреді қозған ядро деформациялана бастайды да алғашында ол эллипсоид пішінінен ауысады содан соң энергия жеткілікті болғанда гантель пішініне соңында нуклон күштерінің әсерінен тебіледі де екі жарықша үзіледі бөлінудің тізбектік үрдісі ядралық реакциялардың негізінде жүзеге асырылады бір нейтронмен қозғаннан кейін екіншілік нейтрондар туындайды бөлінудің әр актісінде тек бір нейтрон пайда болатынын ескерсек онда тізбектік үрдіс сіңіру және нейтронды жоғалту кезінде тармақталмаған болар еді бөлінудің әр актісінде түзілетін біреуден артық нейтрон тармақталған тізбектік реакцияның дамуына әсер етеді тізбектік реакцияның пайда болуына тізбектердің үзілуіне әкелетін үрдістер кедергі келтіреді яғни нейтрондардың жойылуы мен сіңіруіне байланысты болады егер тізбектегі үзілістердің саны олардың ұрпақтарынан көп болса тізбек реакциясы сөнеді екінші жағынан егер пайда болған жаңа тізбектердің саны үзілістерден көп болса тізбекті реакция дамиды сонымен бүгінгі лекцияда ядролық реакциялар мен тізбектік реакциялар туралы ма мағлұматтар алдық